Саламатсыздар ма 10 сынып оқушылары, 2 тоқсан бойынша алынатын 3 БЖБ тапсырмасының 2 нұсқасын түсіндіретін боламын. Яғни оқушылар ықтималдылық бөлімі бойынша жиынтық бағалау тапсырмасы. Бірінші тапсырмасы 9 адамның ішінен 6 адамнан тұратын комиссияны неше тәсілмен таңдауға болады. Ол үшін оқушылар терулердің формуласын қолданамыз. Негізгі формуласын жазып қояйық. n факториал k факториал n азайтылған k факториал. Енді 9-дан 4 деп аламыз. 9 адамның ішінен 6 адамнан тұратын дейді. 6 деп алады екенбіз. 9 факториал 6 факториал 9 азайтылған 6 факториал. 6 факториал 9-дан 6-ны азайтамыз, 3 факториал болады. Оны біз 1, 2, 3 деп аламыз. Көбейтеміз. Мұндағы 9-ның ішіндегі 6 факториал қысқаратындай етіп 6 факториал деп аламыз да келесі сандарды көбейтеміз. Мұндағы 6 мен 6 қысқарады, мұндағы 3 пен 9 қысқарады, екеуі 3 деген санға бөлінеді. Мұнда 3, мұнда 1 болады. Сонда 7-ге көбейтеміз 8-ді, 56, оған 3-ті көбейтеміз, бөлеміз 2-ге, тең болады 84-ге. Сонда жауабы 84 тәсілі болады. Келесі екінші тапсырмада зауытта шығарылған пачемектердің 30% ақауы бар. Бақылау кезінде өнімнің 65%-ында ақауы анықталды, қалған өнімдері сатылымға жіберілді. Кездейсоқ сатып алынған өнімнің ақаусыз болу ықтималдылығын табыңдар. Жауабын 100-ге тең дөңгелектеңдер. Ақаулысы 30%, оны біз 0,3 деп аламыз, ал ақаусызын табу үшін 100-ден азайтамыз 30-ды, сонда ол тең болады 70%-ға. Оны біз 0,7 деп аламыз. Ақаулы өнімнің 65% жойылды, сонда сатылымға кеткен табу үшін 100%-дан азайтамыз 65%-ды, сонда ол тең болады 35%-ға. Енді осы 35%-ды біз 0,135 деп аламыз, оны көбейтеміз, мінекей 0,3-ге, сонда ол тең болады 0,105-ге. Енді оқушылар сатылымға кеткен табу үшін мұндағы 0,105-ге қосамыз мұндағы ақаусыздың мәнін, сонда ол тең болады екен 0,805-ге. Енді кездейсоқ сатып алынған өнімнің ақаусыз болу ықтималдығын табу үшін мұндағы 0,7-ні бөлеміз мұндағы 0,805-ге, сонда ол тең болады екен 0,187-ге. Оны біз 87% деп алсақ болады. Келесі соңғы тапсырмасы қорапта 8 жасыл және 12 сары шарлар бар. Бірінші тапсырмасы қораптан кез келген түстегі бір шарды неше тәсілмен алуға болады, ал екінші тапсырмасы қораптан әртүрлі түстегі 2 шарды неше тәсілмен алуға болады. Оқушылар, бізде қорапта 8 жасыл және 12 сары шарлар бар. Енді бірінші тапсырмасы бойынша қораптан кез келген түстегі бір шарды неше тәсілмен алуға болады дейді. Ол үшін істеміз 12-ні қосамыз 8-ге, яғни 8 пен 12-ні қосады екенбіз, сонда тең болады 20-ға. Енді келесі екінші тапсырмасында қораптан әртүрлі түстегі 2 шарды неше тәсілмен алуға болады дейді. Ол үшін істеміз 8-ге көбейтеміз 12-ні, тең болады 96-ға. Сонда жауабы 20 тәсіл және екіншісі 96 тәсіл болады. Оқушылар, мұндағы екінші тапсырманы сендер терулерге салып тапсаңдар да болады. Сонымен оқушылар, түсінбеген сұрақтарың болса, пікірге жазып қалдырсаңдар болады. Каналға жазылуды, лайк басып, жеке өздерінің пікірлеріңді қалдыруды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.